Ауырса, дәрісін бересіз, қарны ашса, тамағын бересіз, киімін тауып бересіз, жалғызсыраса, жанына демеу боласыз. Қазір көп жігіттер әйелдерін бір бөлек тастайды да кете береді өзімен өзі, баяғы бойдақ өміріне үйренген, әсіресе жастар. Ол да біреудің қызы, сіздің алғаныңыз. Оның да жүрегі бар, сезімі бар, ол да сағынады, жалғызсырайды. Сізді іздеп, сіздің соңыңыздан еріп келді бұл үйге. Келген үй оған қандай жылы болса да бөтен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: «Сіздердің әйелдеріңіз қолдарыңыздағы тұтқындарыңыз, ендеше тұтқындарыңызға мейірбан болыңыз», – дейді. Қолыңыздағы тұтқындарға мейірбан болу керек. Пайғамбарымыз айтады: «Сіздердің іштеріңіздегі ең қайырлыларыңыз – әйелдеріңізге қайырлыларыңыз».